Бүгін Астанада күрестен ерекше форматта халықаралық турнир басталды. Ерекшелігі сол спортшылар жекелейсінде емес, команда бол басшылдегі таласады. Бұдан бөлек бұйылға Қазақстан президенті Кубаға бағдарламасына күрестің үш түрі де енгізілді. Яғни осыған дейінгі додалар тек грек-рим күресі бойынша өткен болатын. Ал жарыстың жүлде қоры 100 000 ақш долларына тең. Алғашқы айналымда Қазақстанның бірінші құрамасы Өзбекстан, ал екінші құрамасы Моңғолия палуандармен өзара мықтыны анықтайды. Жарыстың жалпы орындысы 26 шілдеде белгілі болады.